Парижде өтіп жатқан олимпиада ойындарында Қазақстан қоржыны тағы бір қоламен толықты. Әйелдер боксынан Назым Қызайбай үздіктер қатарынан көрінді. Ол жартылай финалда қытайлық қарсыласына есе жіберді. Қара көзімізді көпшілік ақтық сынға жолдамалады деп күткен, бірақ айласын асыра алмады. Көз жасына ерік берді. Әрине әттігіне бар. Алты медаль алғым келген. Енді не болса да, олар шүкір етіп. Дегенмен бұл жүлде еліміз үшін алтынмен пара-пар. Себебі спортшымыз барын салды, аянып қалмады. Боксшының ата-анасы да елмен бірге Назымның жекпе-жегін тамашалады. Олар перзентінің алғашқы олимпиадасында жүлделі орынға ие болғанына қуанышты екенін жеткізді. Назымның Қытай қызынан жеңілсе де қола жүлдеге ие болып отыр ғой. Оғанда мыңда бір тәуба шүкір деймін. Өзінің арманы Назымның. Олимпиадаға бару. Енді барасап жеңіліп қаса, онда бір жаман күйде болатын едік. Қазағымыздың несін тон жел біретіп, жүре берсін. Бүгін ұлттық құрама спортшыларының бір легі елге оралды. Спорттық гимнастикадан алғашқы жүлдені жеңіп алған олимпиаданың күміс жүлдегері Нариман Құрбанов және олимпиаданың қола жүлдегерлері Ислам Сатпаев пен Александра Ле сондай-ақ нысана көздеу және спорттық гимнастикадан ұлттық құрама мүшелері мен жаттықтырушылары бар. Әуе кемесі Алматыға қонды. Оларды жанкүйерлер ыстық ықыласпен қарсы алды. Для меня эта медаль она была не как. Бұл медаль мен үшін таңғаларлықтай болған жоқ, себебі біз тыңғылықты дайындалдық. Моральдық, психологиялық тұрғыда дайын болдық. Жарыстың екінші күнінде елге құрғол айтпайтынымды білдім. Медальді жеңгенде кеудемді қуаныш кернеді. 28 жылдан соң қоржынға медаль салғаныма мақтанамын. Енді мұнымен тоқтап қалмаймыз. Ақшта өтетін келесі олимпиадаға дайындаламыз. Айта кетейік, бүгін екі спортшымыз олимпиада алтынына таласады. Бокстан 80 келі салмақ дәрежесінде Нұрбек Оралбай украиналық Александр Хижнякпен қолғап түйістіреді. Ал балуанымыз Демеу Жадраев жапон спортшысы Науа Кусака мен боз кілемде белдеседі.